55 жылдық тарихы бар Ақтөбенің экономикалық, индустриялық, тарихи, мәдени, туристік, әлеуметтік әлеуеті күн сайын дамып келеді. Облыс халқы 940 мыңнан асатын өңірде отбасы құндылығы, ұрпақ тәрбиесі, еңбекке адалдық, салт-дәстүр сабақтастығы айрықша көрініс тапқан. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының қалалық және облыстық кезеңінде топ жарып, бас жүлдеге ие болған Нұрбаевтар әулеті соның дәлелі. Мерейлі отбасы ұлттық конкурсы 2013 жылдан бастау алып келе жатыр. Биыл 2024 жылы жалпы 98 үздік отбасыдан өтінім түскен болатын. Яғни облыстық кезеңге қаладан және әр ауданнан 2 үздік деген отбасыдан 25 үздік отбасының құжаттарын тапсырған болатын. Біздің облыстық комиссия отырысы үздік отбасылардың құжаттарын қарау барысында олардың ерекше еңбектеріне, рухани дәстүрлікке және әр саладағы ерекшелік қызметтеріне қарады. Нұрбаевтар отбасы өздерінің еңбекқорлығымен, қарапайымдылығымен ерекшеленді. Нұрбаевтар әулеті Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы қазіргі Егінді Бұлақ селолық округіне қарасты Бұлақты ауылында өсіп өнген. Ауылдың аты айтып тұрғандай, маңайы бұлаққа толы қасиетті мекеннің жері шұрайлы, шөбі шүйгін, малға жайлы қоныс. Қажырлы еңбек, өнегелі тәрбие, ізгі дәстүрлер сабақтастығын лайықты жалғастырып келе жатқан Нұрбаевтар отбасының отағасы Қадырбай ақсақал 40 жыл өзі туып өскен Бұлақты ауылында мал дәрігер болып қызмет еткен. Әуелгі болып уақытта енді Қонаев атамыздың жаңағы 50 миллион қой басын көбейту керек деген қаулы шығып, соған қарсы бізді жас келген бойда қойға салып, сол ағам жеңгем үшеуміз қой бақтық. Содан көрсеткішіміз жақсы болып, 100 саулыққа 80-нің үстінде қосалып, содан маған оқуға направление берді. 74 жылы темір сапқыз техникумы деген болып ауыл шаруашылығы. Соны направлениемен барып оқып, қайтып келіп сапқызымда сол 40 жыл еңбек еттім ветеринар саласында. Еңбекке ерте жастан араласқан кейіпкеріміз ауыл халқының алғысына бөленген. Адал еңбегінің арқасында білімін шыңдап, ауылдағы төрт түлікті қауіпті індеттерден аман алып қалған. Мен келген жылдары жаңа сапқызымызда 70-80% заразный болезнь дейді, бруцеллез туберкулез болды. Соны күндемейтін деме жатпай тазартып, қанын алып, егіп, құзғы облысын жәрдемшілер келді. Ең соңында қазақстанды благополучный қылдық, жақсы жағдайға жеткіздім. Өскен өңірінде перзенттік махаббатын елеулі еңбегімен білдірген Қыдырбай ата шыққан биігімен ауданның ғана емес елдің абыройын асқақтатты. Толағай табыстың тайқазанын тасытып, алдыңғы лектен көріне білген Лиза жейдің де абыройы қашанда асқақ, беделі биік. Ақ некенің қасиетін қадыр тұтып, 50 жылдан бері бір шаңырақ астында келе жатқан ерлі зайыптының пайым парасаты кім-кімге болмасын ой салары анық. Отбасы дегеніміз енді бір жанұяға бол. Еңіне сыйластық, сосын балдарға жақсы тәрбие беру керек. Сондай оғым осы не болса да тәртіп болған жерде бәрі де болады айналайын. Отбасы бұл кішкентай мемлекет. Сол кішкентай мемлекеттің іргетасын құлатып алмау керек. Отбасының құндылығын мәңгілік сақтап отыру керек, қандай жаста болса да. Аумалы төкпелі кезеңдерге қарамастан балаларына лайықты білім беруге ұмтылған әке мен ана талай қиындықтарға төтеп берді. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары бала оқытпақ түгілі күн көрудің өзі қиындаған шақта олар тығырықтан жол табуға тырысты. Соған қарамастан әр қиындықтың артында бір жеңілдік бар екенін естен шығармады. Балдарым қиындықтың артында жақсылық болады. Әлі жақсылық алда болады. Сендер оқыңдар. Оқудан енді қиыншылық уақыт болды. Күйеуіміз оқып, екеуміз бүкіл қаражатымыздың бәрін осы балдарға салып, бүкіл ақыл кеңесіміздің бәрін осы балдарға беріп, жақсы-жақсы жағдайларды айтып, аш жүрген уақыттарда болды. Тоқ жүрген уақыттарда болды. Қиындық уақыттарда болды. Енді ауылға келгенде ауылда тұрамыз, ол кезде келетін көлік те болмай қалады. Беретін сөзің шыны керек тамақ та болмай қалған жағдайлар болды. Бірақ та солардың балдар бәрін жеңді деп ойлаймын. Жеңіп оқып шықты, бірақ та бәрі үздік бітіріп шықты, сол неге қарамай, қиындыққа қарамай.
Ата-анасының үкілеген үмітін ақтаған балалары қазіргі таңда медицина және білім беру саласында табысты қызмет етіп жүр. 25 жылдан астам уақыт бойы денсаулық сақтау саласында абыройлы еңбек етіп келе жатқан отбасының тұңғышы Сағыныш Қыдырбайұлы жауапты мамандықты таңдауыма анам себепші болды дейді. Біліктілік пен аса шыдамдылықты талап ететін ақ халатты Абзалжан науқастардың шынайы алғысына бөленіп жүрген жайы бар. Мұғалжар ауданы Радеке поселкесінде Ломоносов орта мектебін оқыдым. Сол кезеңде өзім жа химия пәнінен олимпиадалардың аудандық облыстық жүлдегер атанған болатын. Сонымен қатар осы оқу жолына анамның жаңағы себебі түрткі болды деп есептеймін. Кейіннен ол кісі ауылдық ауруханада жұмыс істеп санитарка болды, аспазшы болды. Сонымен қатар сол кезеңде дәрігердің өзінің істеп жатқан ауылдық дәрігердің маңыздылығын, сыйлылығын көріп, соған мені ықпал жасауыма түрткі болды деп есептеймін. Мен өзім енді өмір жолын қайтадан бастасақ, қайтадан осы медицина саласын таңдар едім. Себебі маған өзіме керемет осы мамандық ұнайды. Себебі пациенттердің шынайы алғысы маған үлкен баға. Ал әулеттің үлкен қызы Мирамгүл ұлағатты ұстаздық жолын таңдаған. Абыройлы істі атқаруға жүрексінбей кірісуіме бірден бір себепші болған ата-анам дейді ол. Біз бала кезімізде бізде екі ғана мамандықты білдік. Біреуі дәрігер, екіншісі мұғалім. Енді менің ағам дәрігер болғаннан кейін менің өзім мұғалімдікті өте жақсы көрдім. Себебі біз кішкентай кезімізде мектепке мұғаліміз сол кісіні алып келе жатқан кезде ол кісінің тұрқылғасын өзі бізге үлкен үлгі болатын еді. Енді мен өзім мамандықты кішкентай кезімнен өзім армандадым. Осы арманыма қол жеткізуге үлкен үлес қосқан менің отбасымның қолдауы. Ол кезде біздің отбасындағы ең үлкен үрдіс газет оқитын едік. Коммунизм жолы газетінде дарынды балалар мектеп-интернатына оқушы қабылдайды деген біздерде хабарландыру көрдік. Сол кезде мен ата-анам айтқанмын папама, мен осы мектепке барып оқысам қалай болады, арманыма қол жеткізуге бір мүмкіндік тәрізді деп. Оған ата-анам өте қолдау көрсетті. Енді шалғай жатқан ауыл болғандықтан біздерде қарым қатынас, көлік қатынасы өте қиын болды. Ембіден жүретін бір ғана көлік бар, пойыздың таңға жақын жүретін пойызға ата-ана мен сондай еңбекпен әкелді. Менің әрбір жеткен жетістігім сол оқиға көз алдыма келеді. Себебі сол пойыздан қалып қоймау үшін ата-ана менің 45 километр жерден атпен келіп, одан кейін жаяу әкеліп, таңғы 4-тегі пойызға мінгізіп, осы мен қызмет етіп жатқан мектеп-интернатқа емтиханға алып келді. Сөйтіп мен ол жерде емтиханнан өтіп, ең алғашқы мамандығымның алғашқы баспалдақтарын осы жерден бастадым деп айта аламын, осы мектептен. Сондықтан да қандай жетістікке жетсем де, ол менің әкемнің иығынан биік болмаған. Отбасының бірлігі мен берекесін сақтау, үйдегі мамыражай жарасымдылықты қалыптастыру ене мен келіннің міндеті. Жақсы ене отбасының ұйтқысы болса, жақсы келін отбасының олжасы. Шаңырақтың шаттығын еселейтін аяулы жан. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын деген сөз осыдан қалған. Менің әулетке келін болып түскеніме биыл 23 жыл. Яғни 2001 жылы алғашқы рет қадам басқанмын. Және де келін болып атанғаннан бастап, енеммен, атаммен өте жарасымды, сондай отбасы болып, біз осы күнге дейін жалғасын тауып келе жатырмыз. Яғни менің ата-енемнің өмірлік қағидалары, ол кез келген отбасыға берекелі, мерекелі болуына себепші деп айталам. Біз себебі осы күнге дейін жолдасым екеуіміз сол ата-енемізді үлгі тұтып, өнегелі отбасы болуға, әр жағасын табуға соған үлесімізді қосып келе жатырмыз. Менің келінімнің бойында өте қазақы тәрбиелік бар. Оны деген мамасы үлкен адам, әдемілеп тәрбиелеген, оның кешірімділігін ұнатам, өзіме жайлылығын ұнатам. Тек пен талант қанмен берілген қасиет, десе де оның нәтижесін тек адал еңбек қана көрсетеді. Адал еңбек барлық жетістіктің бастауы деген өсиетті Қыдырбай ата мен Лиза әже ұл қыздарының бойына жастайынан сіңірген. Лиза Нәкен қызының бойындағы шеберлік әжесі Жамалдан дарыған. Бала күнінен тігін тігіп, тоқыма тоқып, қол өнер бұйымдарын жасауға әуес болған Лиза әжейдің бойындағы талант бүгінде немерелеріне берілген.
вот жил, да, беру вот на тохман тур-турн тохим, на сртки им восен, на аяк какие-то, колга какие-то, шапка нечего турн тохим подарма, берем ирием, жинды жуам, возим саты валам, оно бояем, казин вон даймис, каза дайн жиптер жетет, каза дайн жиптер менен осындай істер істейм. Отбасы киелі ұғым, теңдесі жоқ құндылық. Жарасымды жанұяның басты қағидасы татулық пен бірлікке келіп саяды. Салиқалы саналы ұрпақ тәрбиелеп, үлкенге құрмет, кішіге ізет таныта білетін Қыдырбай ата мен Лиза әженің алтын ұясы адалдықтың ақ отауы іспеттес. Халқыма, еліме рахмет. Сол елімнің амандығын, жұртымның тыныштығын тілеймін. Қайбақта да мына телевизорды қарап отырам, президентіміздің несін қолдаймын жақсы. Жақсы үй болып, жақсы еңбек ету керек. Заман жастардық деп атса, жастар енді жұмыс істеу керек. Соларға үлгі болу керек. Отбасы беріп болсын, өте әділдік керек. Өте үйде жаңағы әділдік болған жерде бәрі болады, тәртіп керек. Адам бір-біріне шынайы сенімділік керек. Сол кезде отбасының ұйтқысы жақсы болады деп ойлаймын. Мерейлі отбасы мықты мемлекеттің алтын тұғыры. Әр отбасында сыйластық пен жарасымдылық, махаббат пен сүйіспеншілік көрініс тапса, еліміздің де ертеңі жарқын болмақ. Бұл әр адамның өміріндегі ең басты құндылық.